Дәл қазір коронавирус шықтырған дәрігерлер жұмыстан кетеміз деп жатқан мәселе бойынша Денсаулық сақтау министрлігінің ресми өкілі Диас Ахметшәріппен байланыстық. Армысыз, Диас мырза? Жалпы COVID-19 індетін жұқтырған дәрігерлер барлығына өтемақы берілмейді дегенді естіп, президенттен көмек сұрады, оны білесіз. Жалпы осы мәселе жөнінде айтсаңыз, ақша нақты кімдерге беріледі? Жалпы даудың басы қайдан шықты? Түсіндіруге тырысайын, жалпы қазіргі таңда өкінішке орай коронавирус індетін жұқтырып алған дәрігерлер мен медициналық персоналдардың саны 900-ден асып кетті. Оның жартысынан көбі ауруханалар мен емханаларда, яғни тікелей инфекциялық және провизорлық стационарда қызметкерлер емес, ауруханалар мен емханаларда жұқтырып алған дәрігерлер. Әрине ауруханалар мен емханалар ең алдымен жаңағы аурулардың ошағы болып саналады, сөзсіз. Бірақ бізде бір жарым ай бұрын карантин енгізілген, Қазақстан Республикасының бас санитарлық дәрігерінің қаулысына сай ол карантин енгізілгеннен кейін ол мекемелерде сақтық шаралары күшейтілу керек. Оны жіті қадағалайтын жергілікті басшылық, жаңағы қорғаныс жабынымен қамтамасыз ететін жергілікті басшылық. Сол себепті мысалға жаңағы Алматы қалалық клиникалық ауруханада ең үлкен ошақтың бірі сол жерде үлкен біздің әріптестеріміз жұқтырып жатыр. Өкінішке орай ол жерде мысалға тіпті мына буфет қызметкері, күзетшілерді жұқтырып алған. Бұл нені білдіреді? Демек бұл жаңағы қауіпсіздік шаралары, сақтық шаралары жоғары деңгейде орындалмаған айтуға болады. Дегенмен де қазір ол біздің болжамымыз, бірақ қазіргі таңда үлкен эпидемиологиялық тексеріс өтіп жатыр. Біздің тарапымызда барлық дәрігерлер жұмылдырылып, қайдан келді бұл індет, кім жұқтырды, қалай жұқтырды, сол себепті үлкен тексеріс өтіп жатыр. Сол тексерістің нәтижесін күтейік. Бүгін үлкен бізде штаб жиын өтті. Кешегі дәрігерлер біздің әріптестеріміз үндеуі әрине министрдің құлағына да жетті. Министр бұл сұрақты өзінің қадағалауына алды. Қазіргі таңда министрдің 9 сәуірге сәйкес бұйрығына сай әр қалада, әр орталықта комиссия құрылады. Ол комиссияның құрамына жергілікті денсаулық басқармасы өкілдері, аймақтық қызмет көрсету және тауарлардың сапасын бақылайтын комитеттің өкілдері, әкімшіліктің өкілдері міндетті түрде, құратан өкілдері партиямыздың, сонымен қатар мына дәрігерлердің құқығын қорғайтын үкіметтік емес ұйымдардың өкілдері, зиялы қауым, қоғам белсенділері, бәрі үлкен комиссия құрылады. Одан кейін жаңағы эпидемиологиялық тексерістің нәтижесі сол комиссияның қолына беріледі. Комиссия отырып өздері әр дәрігер бойынша, әр медициналық персонал бойынша шешім шығарады. Үстемақы тағайындала ма, жоқ тағайындалмалы, қай жағдайда жұқтырды, қалай болғаны тексерістің нәтижесі бойынша комиссия шешеді. Бұл сұрақ қазіргі таңда, мен тағы да қайталап өтейін, денсаулық сақтау министрі Елжан Біртановтың тікелей қадағалауында. Түсінікті. Енді сонда дәрігерлер осы ауруда, яғни COVID-19 инфекциясын қазақтан жұқтырды деген күмән бар ма? Тағы да естілмеді дауысыңыз. Яғни осы ауруды жұқтырған дәрігерлер COVID-19 инфекциясын қазақтан жұқтырды деген күмән бар ма? Жоқ, құдай сақтасын, біз онда ешқашан ешқандай айып тақпаймыз өз әріптестерімізге. Ең алдымен қазақтан кім жұқтырады? Ең алдымен денсаулық керек, ол ақша. Өздеріңіз білесіздер, ол денсаулық болмаса, өз жұқтырып алса, оның әр дәрігердің артында әке шешесі, туған туысқандар, бала шағасы, достары бар. Ол контакт болғаннан тікелей контакт болған, ары қарай бұл тізбектеп жалғаса береді. Өйткені бұл ауру арқылы жұқтыратын бүтін команда індет. Сол себепті бұл тұста тағы да айтып кеттім, қазір эпидемиологиялық тексеріс жүріп жатыр. Екі жолы бар ол ауруханадан қайдан шыққан індет. Не болмаса бір пациент өзімен алып келді, яғни науқас сол жерге емделуге, қаралуға келген. Не болмаса бір дәрігер басында симптомсыз, яғни өзі білмейді, біріншіден жұқтырып алып, екі соның жолы болуы мүмкін. Оны қазір бізде тағы да қайталадым өтейін, эпидемиологиялық тексеріс болып жатыр. Жан жақты біз қарастырып жатырмыз, қалай, кім, қай жерден жұқтырды деген. Сол себепті сол тексерістің қорытындысын күтейік. Біз қазіргі таңда барлық сол ауырып қалған, науқастанып қалған дәрігерлерімізді сабырлыққа шақырамыз. Ем қабылдап жатыр стационарларда, ем домдары оңынан болсын, жақын арада олар емделіп кетеді, қайтадан біздің қатарымызға қосылады. Өйткені ол дәрігерлер бізге керек әрине, ол біздің мамандарымыз, біздің әріптестеріміз.
бірақ қазіргі таңда эпидемиологиялық тексеріс аяқталып, оның нәтижесі комиссияға беріліп, тағы жолын түсіндірейін, комиссияның шешімін күтейік. Сол комиссия өзі шешеді. Бұл әділ шешім болады деген ойдамын. Комиссия өзі айқындайды. Мына дәрігерге осынша үстемақы, мына медперсоналға, медбикеге осынша үстемақы, ол жаңағы тексерістің қорытындысы бойынша өздері шешеді. Бұл комиссияның құрамын айтып кеттім. Бұл әділ шешім болады деген ойдамын. Рахмет жауабыңызға. Айта кетейін, сұрақтарға жауап берген Денсаулық сақтау министрлігінің ресми өкілі Диас Ахметшәріп.